Уинстон Черчилль мен Борис Джонсонның ұқсастығы неде? Бұл қызық сұрақтың жауабын Дивелт басылымыз деп көрген. Мақала авторы Свен Феликс Феллерхоф, Ұлыбританияның жаңа премьер-министрін 20-шы ғасырдағы атаңызға айналған саясаткер Уинстон Черчилль мен салыстырады. Черчилль зиялылар ортасынан шықса да ерекше ойлап, өзгеше өмір сүрді. Ол Борис Джонсон сияқты оғаш мінез құлқымен ерекшеленді. Олардың билікке келуінің де белгілі бір ұқсастығы бар. Екеуі де өздерінің алдында отставкаға кеткендердің уәдесін орындауы тиіс деп жазады автор. 1940 жылы 10 мамырда Вермахттың Франция мен Бенилюкске шабуылынан кейін бірнеше сағат өткен соң үкімет басшысы және Тори көшбасшысы Невиль Чемберлен отставкаға кетті. Оның орнына Уинстон Черчилль тағайындалды. Ұқсас сценарий. 2019 жылдың жазында Тереза Мэй премьер-министрліктен кетіп, оның орнына Борис Джонсон сайланды. Черчилль әрқашан социалистік тоталитаризмнен бас тарту идеясын ұстанды. Ал Даунинг-стриттегі Брекзит қарбаласынан кейін билікке келген Борис Джонсон өз саяси ұстанымына аса берік емес. Мәселен, 2016 жылдың басында ол Ұлыбританияның Еуропалық одақтан шығуын талап етушілерді бірден қолдамады, дейді автор. Құрама Штаттармен арадағы сауда қақтығысының ұзаққа созылуы Қытайды басқа да маңызды мәселелерінен алшақтатты. Бұл туралы экономист профессор Панос Мурдукутас Forbes басылымында көлемді мақаласын жариялапты. Сауда соғысы Қытайдың басты проблемаларының бірі. Бұл елдің экономикалық өсуінің баяулауына әсер етеді және компаниялардың технологиялық серпілісін де тежеп отыр. Бұл мәселенің туындағанына біраз болды. Оған қоса кеге отырғандар саны қысқарды. Оның салдарынан бала туу коэффициенті төмендеді. Сәйкесінше жуырда елде жұмыс күші тапшылығы орын алуы мүмкін. Яғни еңбек ресурсына бай Вьетнам, Шри-Ланка, Бангладеш сияқты елдермен Қытай бәсекелесе алмауы ықтимал, дейді экономист. Тағы бір проблема Қытайдың сыртқы қарызының өсуі. Қарыз көлемі жалпы ішкі өнімнің 300%-нен де асып кетті. Бұл Бейжіңнің баяу экономиканы қолдау мен қаржылық тәуекелдерді азайтуға бағытталған әрекетінің салдары деп түйіндейді автор. Жер бетінде соңғы 2000 жылдағы ең ыстық кезең орнады. Бұл туралы халықаралық зерттеу тобының мәліметтеріне сілтеме жасай отырып, Le Monde басылымы жазыпты. Зерттеушілер жердің барлық аумағындағы ауа температурасы өзгерістерін талдап шықты. Бірінші жылмен индустрияға дейінгі дәуір аралығында жылыну мен салқындаудың бірнеше кезеңдері болды. Бірақ олардың ешқайсысы бір уақытта планетаның барлық аймақтарына әсер етпеді, делінген мақалада. Бүгінгі таңда бұл жылыну кезеңі ғаламшардың 98%-ын қамтып отыр. Ал температураның көтерілу қарқыны 20-шы ғасырдың екінші жартысынан бері бұрын соңды болмаған деңгейде. Антарктиканың шағын бөлігін ғана бұл жылыну шарпымады, дейді басылым. Қазіргі жылынудың жылдамдығы мен сипаты табиғи факторларға байланысты емес, деп атап өтті зерттеу тобының мүшесі Рафаэль Нейком. Алайда бұл өзгерістер адамзат әрекетінің салдары екені анық, деп аяқталады мақала. Темекі шегушілер шылымды тастаған үшін ақша алуы керек. Ақшалай сияқы адамдарға никотинге тәуелділіктен арылуға көмектеседі, дейді британдық ғалымдар. Бірақ белгіленген сияқы мөлшері үлкен рөл атқармайды, деп жазады неміс журналы Der Spiegel. Шығыс Англия университетінің зерттеушісі Кейтлин Нотли бастаған ғалымдар тобы ақш, Таиланд, Еуропа және Филиппин елдерінің 22 мыңнан астам азаматы қамтылған 33 зерттеу талдау жасады. Қатысушылардың жартысына аз ақыға темекі тастау ұсынылды. Қалған еріктілерге никотинге тәуелділіктен арылу үшін ақша ұсынылмапты. Алтайдан кейін ақша ұсынылған адамдардың 50% темекі шегуді тастаған анықталды. Ал ақша ұсынылмаған топтағы еріктілердің небәрі 7% ғана жағымсыз әдетінен арылған, дейді Кейтлин Нотли. Бір қызығы, ақшалай өтемақы мөлшері әртүрлі болды. 40-тан 1000 евроға дейін, бірақ сияқы мөлшері нәтижеге әсер етпеді.